Жамбыл облысы Қордай ауданда техногендік сипаттағы төтенше жағдай сақтаулы. Қазір өңірде құқық қорғау қызметкерлері күшейтілген режимде ел тыныштығын күзетіп жүр. Полицейлердің жұмыс барысын тілшіміз Руслан Бақытбекұлы тікелей эфирде баяндауға дайын. Руслан, бекеттердегі қазіргі жағдай қандай, тұрақты ма, қозғалыста қандай да бір шектеулер бар ма? Армысыздар, қазір Қордай ауданда төтенше жағдай әлі де сақталғанымен жағдай қалыпты. Полиция қызметкерлері күшейтілген режимде жұмыс істеп жатыр. Қарасу мен Қарагемер ауылдарының ортасында бірнеше бекеттер қойылған. Бірақ қозғалысқа, көлік қозғалысына адамдардың жүріп тұруына ешқандай шектеу жоқ. Марал, бірақ менің айтқым келіп тұрғаны, қазір осы полиция қызметкерлерінің арасында елдің тыныштығын күзету үшін ара өздері жаралы болса да, қызмет етіп жатқан, отан алдындағы борышын өтеп жатқан, ел алдындағы міндетін өтеп жатқан азаматтар бар екен. Соларды қазір жолдан өтіп бара жатып, міне мынау бақылау постынан көріп қалдық, сол кісілердің өзімен сұхбаттасып көрейікші. Жалпы жұмыс барысы қалай жүріп жатқан? Ассалаумағалейкум, жігіттер. Хабар 24 телеарнасы, біз тікелей байланыстамыз. Аты жөніңіз? Жылдам криминалдар арнайы жасағының аға лейтенанты Сәбит. Сәбит, айтыңызшы, мынау бетіңізде неден болған жарақат? Осы Қордай ауданында жаппай тәртіпсіздік орын алды. Сол жаппай тәртіпсіздікті тоқтату мақсатында өзіміздің тікелей қызметіміз, борышымызды атқарып жүрген кезде оқ жарақатын алдық. Жалғыз мен ғана емес, біраз полиция қызметкерлері оқ алды. Оқ жарақаттарын алды, аяқтарына, бастарына, көздеріне, беттеріне алып жатыр. Соған қарамастан бізге медициналық көмек көрсетілді алғашқы. Неге ауруханада жатпадыңыздар? Не себепті тұрсыздар бұл жерде? Енді өзіміздің біздің тікелей міндетіміз халыққа қызмет ету, қоғамдық қауіпсіздікті, қоғамдық тәртіпті сақтау мақсатында еліміздің амандығын, тыныштығын ойлап отырып, өстіп қызметке қайта оралдық. Қазіргі таңда бәрі денсаулығымыз жақсы, ешқандай жалып неміз жоқ, шағымымыз жоқ. Ары қарай өзіміздің қызметімізді атқарып жатырмыз. Рахмет, сіздің аты жөніңіз? Капитан полиции Байрамов Рашат. Рашат, айтыңызшы, сізге не болған? Мне тоже заделалось огнестрельное ранение. Первую помощь оказали, отказался от госпитализации, чтобы вести дальше службу. Наша прямая обязанность – это охрана общественного порядка. Главное, чтобы наши граждане жили в дружбе, в мире, чтобы такое не повторялось. То есть вы себя считаете героем, да? Не герой, это наши прямые обязанности, чтобы вести службу. Рахмет, был это... Басты етіндей жағдай, жігіттер өздерінің денесіне оқ түйсе де, кейбір жігіттер аяғынан, қолынан, тіпті басына да оқ түйген жігіттер бар екен. Соған қарамастан, жігіттер елдің тыныштығын ойлап, бақылау бекеттерінде жұмыс істеп жатыр. Өз еріктерімен бұл әрине басты иіп тұрып, рахмет айтатындай жағдай. Әзірге менде осы, Марал. Рахмет, келе байланыста болған әріптесім Руслан Бақытбекұлы.